Ассалаумағалейкум ағайын, Америкада қазақ жігіт арнасына қош келдіңіздер. Көлігімді қазір техникалық қызмет көрсету орталығына тапсырып, үйге жаяу кетіп баратырмын. Жаяу 1 сағат жол. Кейін жолдасым босағанда 2 сағаттан кейін алып кету керек көлігімді. Әйелім апарып тастайды. Қазір сабақта. Жаға келіп бәріміз оқып, жаңа мамандық меңгеруге бел будық. Әлі пенсияға дейін бір 20 жыл бар енді. Жаңа салада жұмыс жасап, сол 20 жылды бокста 3 раунд болады ғой, 2 раунд өткіздік, енді 3-ші раунд, чемпионский раунд дейді ғой, соны чемпион болып шығуымыз керек отбасымызбен. Ақыр осында оқу, жұмыс жасауға келгеннен кейін пенсияға дейін. Сол енді иншалла деп қояйық, Құда қаласа, сондай жоспарлар бар. Ал бүгінгі бейне баянымыз менің мамамның ағайын інілері бар. Бектаев Ерғали дейтін. Бектаев Ерғали маған сұрақ жазып еді Facebook арқылы. Братан ғой негізі. О, жас кезімізден араласып келе жатқан бауыр, нағашы маған бір ұзақ сұрақ жазды да, Қазақстан мен Американы салыстырмалы түрде айтшы, бізге не жетіспейді? Инфраструктура, транспорт, қай жағынан даму керек, не қажет Қазақстанға Америкамен салыстырғанда? Көрдің ғой, соны маған айт деп атыр, жазып жібер дейді да, соны енді былай келістік. Мен айттым, Ерғали, сен қойған сұрағыңа оп-оңай жауап беру мүмкін емес, себебі өте ұзақ әңгіме, оны қолымда тиіп атқан жоқ, шын айтайын, отырып оны жазып отыратын. Бір 10-15 парақ реферат жазу керек ол үшін, жауап беру үшін дұрыстап. Қысқа нұсқа айтайын десең, түсінікті болмайды. Сол себептен ар жағынан бастап айту керек болып тұр. Сол себептен Қазақстанның экономикасы Американың экономикасымен салыстырмалы түрде қарап шығатын болсақ, қандай ой пікір бар десеңіз, мен ой пікірімді білдірейін. Бірақ бірінші соны түсіну үшін, яғни жағдайымызды, Қазақстанның жағдайын түсіну үшін біз сәл тарихқа назар аударуымыз керек, бұрынғы өткен. Жалпы Американың дамуы не себептен, қай жақтан байлық келді бұл жаққа, не себептен олар жақсы тұрып жатыр, қайдан шықты өзі, неге біздің мемлекет мысалы ондай бай емес, неге Америка ондай бай деп ойланатын болсаңыз, оның барлығы тарихта жазылған, қалай төркіні қайда жатқан сонда белгілі болады бұл әңгімен. Ең бірінші бұның барлығы Европадан басталады. Европада, Ерғали, 14-15 ғасырларда техникалық ғылым дами бастайды. Сөйтіп олар Европаны теңізге, мұхитқа есіктер бар мемлекет, жолдары бар да. Мұхиттарға шығатын порттары бар, өздерінің мұхитқа шығатын жолдары бар, а бізде жоқ қой. Сол себептен оларда не дамыған тағы? Кемелерді жасау, әртүрлі құрал саймандар шығара бастады. Ең бірінші қару-жарақ. Сол қару-жарақтың дамуымен жаулап алып жатыр дүниежүзінің бәрін. Сол 15-ші ғасырларда, 14-15 ғасырларда Европаның елдері
анау оңтүстік шығыс Азияны жаулап алады. Қытай бар ма, Вьетнамы бар ма, сол жақтағы азиаттық елдерді жаулап алады да, Индияны жаулап алады. Сөйтіп соларды эксплуатация жасап, яғни пайдаланып, солардың байлықтарын Европаға қарай таси бастайды, яғни тонайды. Тиімсіз саудаға озбырлықпен жағдай көндіреді сол азиялық елдерді. Ақыры оларға наркотик сатады. Әртүрлі сауда жасайды. Олар сауда жасамаймын, наркотик сатып алмаймын деген кезде соғыс ашып қырып жібереді екен олар. Амал жоқтықтан наркотикті сатып алуға мәжбүр болады. Сөйтіп талай ақшалар Европаға көше бастайды. Алтын, неше түрлі дүниелері. Сөйтіп сол 15-16 ғасырларда еврей банкерлер күшіне мінеді, сол келген ақшаларды меңгеріп, ары-бері банк жүйесін ашып, одан пайда көре бастайды. Себебі Еуропаның өзінен пайда көреді. Сонымен қатар Ватикан дейтін не бар, шіркеу. Ватикан, оны біз білмейміз. Ватикан өте бай құрылым деп тану керек. Өзіңіз ойлаңыз, олардың шіркеуге, сол шіркеуге қарайтын 1 миллиардтан астам адам бар қазір. Католиктер. Соның барлығы ақша тапсырады сол шіркеуге. Сол католиктердің ақшасы бар бір жағынан. Сөйтіп енді Америкаға келетін болғанда, Американы біз білеміз. Американы жаулап алған бірнеше Франция, Англия, Испания, осы Голландия да болды. Сол европалық мемлекеттер мұхит арқылы осыларға жетіп, қару-жарақтары мықты болғаннан кейін жергілікті индейцтердің бәрін қырып жойып, жерлерін тартып алып, осы жерден жерлерін дамыта бастайды. Соның арасында ең бірінші келгенде протестанттар. Протестанттар, яғни католиктерге қарсы шыққан бір фирқа. Ол Германияда пайда болады. Лютер дейтін кісі басқаша христиан дінін түсіндіре бастайды. Сөйтіп олар католиктерге қарсы шығады. Католиктер оларды қыра бастайды, жоя бастайды. Сөйтіп олар қашып Европадан осында Америкаға көшіп келеді. Қазір енді Американың насыл жағын, адамдардың насылын талқылайтын болсақ, 80% ақ адамдар, қалған 20 Африканың, Азияның адамдары. Сол 80%-дің ішінен 60% герман халықтың қандары. Өте еңбекқор халық, сол протестанттар дейді ғой. Солар келіп осында, былай айтқанда, қашқын ретінде келіп қоныс аударады Европадан. Сөйтіп осы жақтағы жерлерді жаулап алады, сол жерлерді өңдей бастайды. Ақырын осы жақтан завод салады. Сөйтіп осы жақтағы негізі бір ең бірінші жауап саған, Ерғали. Бұл әрбір мемлекеттің байлығы адамның санына қарайды. Неғұрлым адамның саны көп болса, екінші сол адамдардың сапасы жоғары болса, сол елдің байлығы өсіп келеді. Бұл мемлекет бай болып есептелінеді. Яғни осы Америкаға келетін адамдардың саны көбейеді. Олардың сапасы да мықты, өйткені олар өте мықты адамдар. Мысалы үшін өз елін тастап көшіп кету әркімнің қолынан келе бермейді. Мысалы арасында өліп кететіндер бар, осы жерге жетем деп жете алмай қалатындар бар. Қанша шығын, жол жөнекей тонайды оларды, байқұстарды. Келгеннен кейін жақта атыс, керіс, әртүрлі жағдай болып қалады. Соның бәріне төзіп олар
осында көшеді. Яғни адами материалды осы ген дейді ғой, ген мәселесін, қандарын қарайтын болсаңыз, өте мықты адамдар көшіп келген осында. Мына совет өкіметінің адамдары жамандайды Американы, бұлар тексіз біреулер жиналған деп. Мүмкін тексіз шығар, өйткені тектілігін білетін санаулы ғана бір елдер бар дүние жүзінде, бірақ тексіз болса да бірақ еңбекқор, өнер тапқыш, авантюристік рухы бар адамдар келеді осында. Сөйтіп, көрдіңіз бе, бәрін салған сол адамдар. Мың жерден жамандасақ та бәрі дамып тұр болар. Содан кейін сол біраз ақша осында жинала бастайды Америкада. Сөйтіп, осы жақтағы тапқан байлықтардың бәрін Англия алып отырады. Бірақ бір кезде жергілікті осын жаулап алған европалық көшкіндері кейін бас көтереді, Англияға бағынбаймыз дейді. Сөйтіп, Англияға қарсы қарулы көтеріс бастайды, егемендігін алып алады, былай айтқанда өздері азаматтығын танытып бас көтереді. Сөйтіп, мына жақта солтүстіктен Францияның несімен соғысады, біраз жерін алып алады. Оңтүстікте Испанияның колонияларын жаулап алады. Сөйтіп, қазір Америка Канада мен Мексиканың арасында орналасып тұрғы. Сөйтіп, баяғыда, яғни осы Американың байлығының негіз құрушы капиталы сол Европадан келген басында. Ал Европадағы байлық сол Азияны тонаумен келген ақшаға оның барлығы. Сөйтіп, осында олар Англиядан егемендік алғаннан кейін өздерінің қарулы күштерін нығайтып, байып дегендей дүние жүзіне ықпалын былай айтқанда көрсетеді Америка. Бірақ қызық болғанда, бұларда да біздікіндей сыбайлас жемқорлық, сондай коррупция дейтін бәле бар ғой. Бұл жақта да ондай аурулар көп болды Америкада. Білгендерін істеді ғой. Кімнің күші бар, кімнің қаруы бар, солар білген істеді. Бірақ көрдіңіздер ме, ақылды адамдар билікке келіп, әр жерде беспредел жасауға болмайды. Ол тиімді болмайды, жалпы дамуға деп Американың бөлек-бөлек мемлекеттер біріктіре бастайды да, сөйтіп қарулы күштерін жинап құра бастайды. Сол қарулы күштермен штаттардың бөлек-бөлек, қазір енді Америка құрама штаттары дейді ғой, сол бөлек-бөлек болған мемлекеттерді біріктіре бастайды, бағындырады бұл айтқанда. Кейбіреулермен келісіп бағындырады, кейбіреулермен келіспесе қарулы күштермен қырып жойып, биліктерін алып қойып қосады әйтеуір. Сонымен қазіргі Американың құрама штаттарына 51 штат кіреді, 51 мемлекет. Оның енді географикалық орнына қарай, климатына қарай, әрбір штатында экономикасы әртүрлі дамыған. Бірақ бір-біріне ұқсайтын бір жерлері бар, индустрия жағынан қатты дамыған. Сөйтіп, осы халқының көп болғандығынан кейін, халқы көбейе бастағаннан кейін, осында біраз байлықтар келгеннен кейін, енді байлық қалай келеді, енді Европадан байлықтар келді, бірақ кейін өздері де осы жерден жұмыс жасап, әртүрлі өндіріс ашып, одан кейін ауыл шаруашылығын дамытып, сөйтіп өздері байып алады кәдімгідей жақсылап. Сөйтіп басқа мемлекеттерді тонау арқылы тағы ақша келеді осында. Бұлар оңай халық емес, Америка құрама штаттар. Бұл бір тарихи келе жатқан нәрсе ғой. Яғни Американың дамығаны, бұлардың ноу-хау дейді ғой, технологияның барлығы Европадан келген басында. Солардың көшірмесін жасаған,
осында қарап копиясын. Кейін өнер тапқыштар тарта бастайды өздеріне осында. Европада енді адам көп. Мысалы Европаны қарасаңыз қазірдің өзінде 520 миллион тұрғындай тұрады, ал Америкада қазір 340 миллион адамдай тұрғын бар да. Енді Европада бәсекелік өте қатты, о жақта бәсекеден ұмытып шығу өте қиын, байлар көп, инженерлер көп дегенде, мына жақта сәл бостау болды, бәсеке жағынан нарық. Сөйтіп осы нарыққа келе бастайды адамдар. Қазірге осы күнге дейін осы мемлекеттің байығаны, озып тұрғаны көп ақылды, білімді адамдардың назарын алып отырады. Осында көшіп жұмыс жасағысы келеді көп адамдар, өйткені жағдай жасаған. Басында айтып беспредел болған, білгендерін істеп, озбырлық жасап халқына қалай болса солай салығын жинап, дамытпаған штаттардың басшылары да болған. Кейін соның барлығын басын қосып федералдық мемлекет құрып, сол федералдық өкімет жағдай жасайды, конституция құрады. Сол конституциясын 250 жыл болды ғой, одан көп болмаса. Сол конституция арқылы бағындырады сол ата заңға. Сөйтіп, бірақ әрбір мемлекеттің өзінің заңдары болады, бәрібір. Бірақ сонда да бизнеске, өнер тапқыштарға жағдай жасайды. Сөйтіп, яғни Америкада не дамыған десеңіз, әрине транспорттық жолдар дамыған. Бірінші, темір жол дамыған. Мыңдаған километр темір жол салып тастайды. Темір жол арқылы Американың әрбір түкпір жеріне ары-бері тауарды жеткізе бастайды. Ал транспорттық инфраструктура құрылымы дамымаса, экономика дамымайды. Одан кейін осы 20 ғасырды қарайтын болсақ, автокөлік желісін, яғни автокөлік жүретін сол трассалардың желісін жасайды. Одан кейін білесіздер, дүние жүзіндегі ең бірінші кәсіби түрде көлікті шығаратын индустрия Америкада пайда болады. Ford компаниясы, кен соларға қарап басқа да компаниялар, GMC дейтін компаниялар заводтарын ашады да, сөйтіп. Тек ол емес, коммерциялық ұшақтарды шығара бастайды. Керек десеңіз, коммерциялық тікұшақтарды шыға осында, осы жерде шығара бастайды. Сикорский дейтін бір орыстың инженері болған, Ресейден көшіп келіп осында өнерін ары қарай дамытып, тікұшақ, вертолет дейді ғой орысша, сол тікұшақтың индустриясын көтереді. Сонымен қатар теңізде, мұхитта жүретін көліктерді, яғни кемелерді мықты салады. Одан кейін қару-жарақтар дамиды, саймандар бәрі дамиды осы 1-2 ғасырдың ішінде. Ең бастысы сол олар түсінетіні, тікелей оларға ешкім қарсы тұра алмайды. Мына жақтан Канаданың саны аз адамның, халқының, Францияның қолдары онша күшті болмайды, оларға қарсы шығамайды. Ал сол оңтүстіктен Испанияның колонистерінің да күші жетпей қалады бұларға. Кейін Мексика колония ретінде қалады, оларда кейін Америкаға қарсы бір нәрсе соғысқысы, бірақ әрдайым жеңіліп қалады. Сөйтіп жеңіліп, мен тұрып атқан Лос-Анджелес, Калифорния штаты да бұрын Мексикаға қараған, кейін жеңіліп осы жерлерін берді ғой Американың федерациясына, құрама штаттардың федерациясына. Сөйтіп ерғали олар солай дамиды. Бұл дамудың жолы оңай болған жоқ бұларда.
үлкен тарих жатыр да астында. Сол 250 жыл бойы мемлекет болып дамып келудің басы сол 14-15 ғасырда Европаның капиталының жиналуына байланысты осы елдің дамығаны. Өйткені бұл ел сол Европа елдердің колониясы ғой. Отаршылдығына кіретін жерлер бұл. Сонымен қатар қай жағын дамыту керек десең, ең бірінші бізге адам жетпейді. Бізге Өзбекстандағы 1 миллион қазақты осында көшірсек, Қытайдағы 1,5 миллион қазақты осында көшірсек, одан кейін қазақтан басқа да бір түркі тілдес елдерге жағдай жасап, осында көшуге жағдай жасасақ, адам санын көбейту керек қой айтқанда. Одан кейін транспорттық жүйені дамыту керек. Сен айтқандай транспорттық жүйе дамыса, ары-бері тауарлар тез арада арзан түрінде жететін болса, Қазақстанның бір шетінен бір шетіне. Кейін ауыл шаруашылық. Ең бастысы, айтасың ғой, не керек? Бізге ең бастысы ауыл шаруашылық керек. Өйткені нағыз байлық бәрібір ауыл шаруашылық. Малдың басы көп болса, одан кейін егістер жаңағыдай дамып, өнімдері көп болса, тамақ жағынан Қазақстан өз-өзін әлі қамтамасыз ете алмайды, білетін болсаң. Тауықтың етін сатып аламыз, жай қара малдың етін сатып аламыз сырттан. Керек десең, Ресейден жылқының еті де келіп жатыр дейді ғой. Біз ауыл шаруашылығын дамытпасақ, ел болмаймыз. Сол себептен ауыл шаруашылығын дамыту керек. Бірінші транспорт, екінші ауыл шаруашылық, одан кейін байланыс. Бізде ұялы телефондар, одан кейін Қазақтелеком, интернет әрбір ауылға өткізу керек. Қазір ақпараттық технологиялар дамитын кез. Одан кейін екінші мәселе сол ақпараттық технологиялар. Мен 17 жыл, 20 жыл бойы жұмыс жасаған салам ғой, түсініп атам. Осы саланы дамыту үшін ешқандай завод, жер керек емес. Тек қана кеңселерді салып, одан кейін оқу орындарға сондай мамандарды шақырып, компьютерлік жағынан, байланыс жағынан, ақпараттық технология жағынан адамдар дайындап 4-5 жылдың ішінде ең бірінші қадамын жасап, кейін 10, 15, 20 жылдық жоспар жасап, біздің жастарды сол ақпараттық технологияларға үйрететін болсақ, сол кәдімгі бір сала болып қалады біздің елде. Яғни программистер, байланыс, компьютерлік жүйелерді түсінетін мамандар көп болса, сол қызметке біздің мемлекеттің өзі мұқтаж. Естіген шығарсың жаңағыдай. Сбербанктың, Ресейдің қарауына қалдық. Біздің ЕГОВ бар ғой, мемлекеттік электрондық жүйесі, солардың платформасына көшетін болды деген әңгімені естіген шығарсың. Шулап жатыр халықтың барлығы. Соны өзіміздің маманымызды пайдаланып, яғни мамандарымызды пайдаланып, мамандарымыз жоқ болса, соларды өсіріп 4-5 жыл ішінде өсіруге болар еді ондай адамдарды. Шетелден тек қана мықты инженерлердің бір 30 шақтысын, көп болса 100 шақты адамды жалдап 1-2 жылға солардың қарауына мыңдаған программистерді қойып қойсақ, өзіміз ақ дамып кететін ел едік ақпараттық технология саласында. Сол екінші мәселе, сол ақпараттық байланыс технологияны дамыту керек. Үшіншіден, кіші шағын бизнеске жол ашу керек. Түрлі салаларда да. Негізі бізде ИП дейтін бар ғой, жеке кәсіпкер жүйесі бар ғой біздің салық жүйесінде. Ол негізі жақсы бастама. Заңды түрде жол ашылған,
салығы өте төмен. Мысалы үшін ұшақ пайыз, ол далбаса ғой. Мысалы үшін 60 миллион теңге жылына, или жарты жылда 60 миллион теңге пайда табасында, оның ұшақ пайызын мемлекетке төлесіне, қалған барлығын қалтаңа салсаң болады. Жалпы айтсаң, ол өте мықты мүмкіншілік. Енді ары қарай жаңағы адамдарға шағын бизнес ашуға көмектесу керек те мемлекет. Бірақ ашып атқан, бірақ бәрібір кризис бізде қазір дағдарыс. Себебі қаржы жағынан біз өте әлсізбіз. Қаржы жағынан тәуелдіміз да сыртқы банктерге. Біз елдің қарызы көп. Одан кейін біздің орысша айтқанда ставка рефинансирования, яғни жаңадан қаржылану не дейді? Яғни орталық банктен екінші дәрежедегі банктер несие алған кезде сол несиенің пайызы өте жоғарыда бізде. Мысалы Америкада сол 1,5-2% алады орталық банктен, ФРС-тен. Өйткені ары қарай 4-5-6% дейін максимум сондай пайызбен шексіз несие бере алады да кәсіпкерлерге. Сөйтіп олар, өйткені ол несиелер ұзаққа 20-30 жылға алсаң болады да. Сөйтіп қаржы жағынан да мықты да бұлар. Бізге енді жалпы келесі нәрсе бізге сол өнер тапқыштарды тарту керек қой біз жаққа. Технологиялар тарту керек. Мына шетелде енді бұлар қайда 200 жыл бізден озып кетті ғой, осы мемлекеттер. Осылардың амал жоқ компанияларын тарту керек бізге. Бірақ ол бір жағынан саяси әңгіме болып кетеді. Мен қазір бұны мысалы үшін батыстың мемлекеттерін шақырып біздің Қазақстанға инвестиция жасап көтеру керек деп айтайын десем, ол саясат болып кетеді. Себебі біз Ресейдің отаршылығында жатырмыз әлі. Тәуелдіміз. Бүкіл мысалы үшін транспорттық жолдың барлығы Ресеймен өтеді Европаға сатайық десек. Енді Қытай бер болғанда оңтүстіктегі бізге тиісіп тұрған мемлекет, оларға да сатуға болады. Бірақ Қытай онсыз да ықпалы мықты. Біздің экономикаға қазір көп салада инвестициялар келіп бізді жаулап жатыр. Соларға тәуелді болып қалатырмыз қазір. Қытайға да тәуелді болып қалдық, кәдімгідей тәуелді болып қалдық. Ресейге де тәуелді болып қалдық. Бірақ Қытай мемлекет, оларда ең соңғы технологиялар жоқ оларда. Олар сол 30-40 жыл қалып технологиялармен дамып отыр. Ал ең соңғы технологиялар бәрібір Қытайға берілмейді. Бізге де бермейді оны. Олар өздері пайдаланады. Сол технологиялар бойынша өздері өндіріс ашып, сол өздері шығарған тауарларын бізге сатады дайын. Бірақ бізге ол технологияны әкелмейді. Бермейді ешкім. Сол себептен бұл ұзақ әңгіме. Түсінген шығарсың. Қай саланы алатын болсаң да бізге сол саланы дамытуға әлі көп жұмыс жасау керек. Дамыту үшін. Сол бағытта әлі көп жұмыс жасау керек. Оның барлығы адамға байланысты, біздің адамдардың сапасына, біліміне. Сол бауырым. Енді жауабымды ары қарай жалғастыру үшін тағына да ой келіп жатыр да. Бізде енді ең үлкен мәселе, проблема ұрылар биліктегі. Коррупция. Некен екінші мәселе, біз сыртқы алыптардың ықпалына
қатты түсіп атқан елімізде. Бір жағынан осы ел басыны бәрі жамандайды. Бір жағынан о кісіні де түсінуге болады. Мысалы, сені президент қылсақ, Ерғали, бірде сен саған Ресей мен Қытай әңгіме айтады, шаңыраққа қара деп. Екіншіден, Америкада өзінің ықпалын білдіреді саған, айтады, біздің Қытай мен Ресей мен жұмысымыз бар, арасында қыстырылған боқ сияқты сен тұрсың, саған да әліміз жетеді, сол себептен осылай жаста деп олар да бір нәрсе айтады. Европада сол Американың саясатына қарап, солардың артынан олар да ғың деуі мүмкін да саған. Оларды да қарық қылу үшін оларға да сол Қазақстанның байлығына бір нәрсе беру керек болып тұрады. Сол үлкен алыптарға біздің мемлекет байлығын не үшін беріп отыр дейсің? Қауіпсіздік үшін. Яғни Қазақстаннан олар соғыс ашпасын деп, онсыз да аз халқымызды қырмасын деп, онсыз да әлсіз мемлекетімізді қиратпасын деп, бүкіл байлығымызды, одан кейін болашақ потенциалымызды беріп отырмыз соларға, дамымай. Біз неғұрлым соларға тәуелді болсақ, соғұрлым қауіпсіздік жағы жақсы болады деп біздің ел басшылар жасаған ғой осы қазіргі жағдайды. Бір жағынан елімізді көтеріп дамытқысы келетін шығар, бірақ ол қайттан үлкен саясат, халықаралық саясат болып кетеді. Бұл жағынан енді мен пессимистік көз қарасым басым болып тұр, Ерғали. Пессимистік көз қарасы басым. Қазақстанның жері ішіндегі байлығы керек болып тұр осы дүниежүзінің алыптарына, дәмесіне қарайтын болсақ, олардың арманына қарайтын болсақ. Қазақтың елі тіпті түбімен тұқымымен жоқ болып кетсе, соларға жақсы екенін түсініп отырмын мен. Соны жоқ қылуға олар әрдайым амал жасайды. Қазақтардың бар болғаны керек емес ешкімге. Мына жақтан Қытайға керек емес, ана жақтан Ресейге керек емес. Ешкімге керек емес біздің елдің бар болғаны. Сол біздің мемлекетіміз Қазақтың бар болғаны, барлығы Алланың, Құдайдың қалауы болып тұр деп ойлаймын. Сөйтіп сол Құдайдың күшімен бар болып тұрғанымызға көзім жетеді. Себебі Құдайдың көмегі болмаса, мына біздің Қазақстанның осындай жерін сақтап қалуға, ел болып, мемлекет болып, дүние жүзінде бар болуына себеп болған сол Алла Тағаланың әмірі деп ойлаймын. Ал одан басқа атеистік көз қараспен қарайтын болсақ, қазақ елінің бар болуына, осы мемлекеттің бар болуына ешқандай себеп жоқ. Баяғыда жоқ болып кететін еліміз ғой. Одан кейін не керек десең, бізге идеология керек. Қазір бізде идеология жағынан бос, қуыс болып тұр. Идеология керек бізге. Қандай идеология? Біз басында Дәулет дейтін бауырымыз бар бір. Ұлтшыл көз қарасымен жүретін адам, өзі қазақты сүйетін азамат. Сол уақытын айтқан, сол Абайдың сөзіне қарайтын болсақ, Абайдың көз қарасы бүкіл шығармашылығы 4 ұғымға келеді дейді. Білім, бірлік, еңбек, ерлік. Бұны енді идеологияға жақындату қиын болса да, әйтеуір жоқтан гөрі бар деп осыны ұсынған болатынбыз бір кісілерге.
кейін олар мына елбасына оны өзгертіп әйтеуір танымайтындай қылып айтқызды елбасына уақытысында. Бірақ білім, бірлік, еңбек, ерлік деген бір идеология бар. Бүкіл қазақтарға, қазақ еместерге, біздің мемлекетте тұрып жатқан елдерге келетін, яғни жағатын ұғым, 4 ұғым: білім, бірлік, еңбек, ерлік. Білімді болса, біздің халық бірігіп отырса әрдайым, еңбек етсек, еңбек арқылы байлыққа жетеміз. Одан кейін ерлік көрсетсек, яғни сыртқы ішкі жауларға төтеп беретін күш жинасақ, сонда дамимыз деген ой бар. Сол идеология керек бізге тағы. Енді бұл әңгіме бітпейді. Осылай мен бір апта жүріп әңгіме айта алам. Сол себептен осы жететін шығар, Ерғали. Жарайды. Тағы сұрақтарың болса жаз кейін. Сәлем айт бәріне.